Бүгін біз қазір базарға баратырмыз. Біз қазір мектепке дайындаламыз. Киім аламыз. Екінші бөлім, үшінші бөлімі. Біз қазір киімдер аламыз. Ақ рубашка, юбка сондайлар алатын боламыз. Кроссовка. Бізбен бірге болыңыздар. Достар, біз Нуркидске келдік. Ал біз кеттік. Ал кеттік. Кел, Көркем, мына шетіне өт. Сәлем, достар. Біз базарлап келдік. Бак болды. Иә. Екінші, үшінші. Жыры бітті-ау, жыры бітті-ау деген видео, короче, ше. Үшінші, мама, екінші. Бұл үшінші, екіншісін салып қойдым. Иә. Бұл үшінші часть. Иә. Короче, дене шынықтыруға, былайша сабаққа, мектепке киетін формалар, аяқ киімдер. Ал мына жерде шокопай ма не мынау? Иә. Попкорн деген ба, сондай жеп отыр мына бала шаға. Шашып. Ал Ал үшеуміз біз распаковка жасаймыз. Распаковка жасаймыз. Давайте сен бірінші көрсет. Шетінен көрсете беріңдер. Иә. Ашып болғаннан кейін киіп бәрін көрсететін боламыз. Иә. Ал? Иә. Достар, мен өзімнің күшті затым бар, сол мен соны көрсетемін. Иә. Мына жерге тығып қоя саламын. Достар, біз ана екі қызға да өзіміне де осындай распаковка. Сен ашып отырсың ба? Вау. Иә, спортивка. Шалбар осындай. Ал оның несі ғой? Фирмасында. Күшті. Біз осындай лабубудың спортивкасын алдық, қараңыздар. Ана екі қызға алдық. Осындай. Сосын оның несі бар? Сумкасы бар. Күшті. Осындай екі сумкасымен бірге парный спортивкілер әпердік садикке кигенге деп. Күн салқындап келе жатыр уже. Содан кейін жайлап бұларға да шетінен әпере берейік дедік. Достар, менде осындай Балауса мынандай юбка алды. Қазір кофтасымен бірге киіп көрсетеді. Прям мой. Иә. Енді Ұлдана аша бер киімдеріңді. Шетінен аша беріңдер күндік болса да. Иә, сенікі ғой сол. Менде баласаң сияқты алдым. Осындай. Биыл осы хит болып жатыр екен ғой. Иә. Качествосы күшті осындай. Дене шынықтыруға киеді деп алдық. Шалбары да әдемі. Қазір киіп көрсететін болады. Осындай, иә. Бір-бір ашып көрсетіп алыңдар, одан кейін толық киіп түскендеріңді көрсететін боламыз соңынан қарай, иә? Достар, енді бұл менікі. Алға. Өзіме ұнаған алдым. Әбісі басқа салатын. Достар, мен екеулерін кім көрген жоқпын. Просто өзім ұнаған алдым. Екі қызды бөлек апардық. Одан кейін мына садикке баратын екі қыз бен Балаусаны бөлек алып бардық. Мен түсесем. Кішкентай Мансұрға ауыз соғысып қарап отырды қыздар. Иә? Иә. Иә. Өзім Қазір киіп көрсететін боламыз. Ал, басқа заттарды шығара беріңдер. Давай. Мына шетіне қоя беріңдер ашылған заттарды. Мен осындай кроссовка алдым. Өте ойбай, өте күшті осындай. Пасо. Иә. Мә, базардың бағасын айта алмаймын қазір. Ужас қымбаттап кетті. Достар, ал бұл кроссовка. Көркем, нені лақтыра салған қалай кетті? Бір шетке қой. Бір шетке қой тез, шалбарыңмен неңді ал да бір шетке қой. Мен мынаны көрсетейінші. Әркім өзін көрсетіп тыныш тұрамыз. Мына Мына кроссовканы көрсетші кәні. Менікі. Мына Айкөркем өзіне осындай кроссовка алды. Сумкаммен бірдей. Иә, сумкасы да розовый, кроссовкасы да розовый. Бәрі сәйкес келді. Аша бер. Достар, мен осындай рубашка алдым. Рубашка алды осындай. Осындай артында бантигі бар. Иә, күшті болды, иә? Иә. Өзіне күшті тұрды. Қазір бәрін киіп көрсететін болады. Осындай галстугі. Галстугі бар осындай, бабочкасы бар. Иә. Сосын юбка алдым. Юбкасы күшті болды Ұлдананың, иә? Жан, фигурасы да күшті ғой. Күшті болды. Молодец, құтты болсын. Енді достар, енді Айкөркем. Галстук алдым. Міне достар. Көркем осындай лентасы бар, күшті юбка алды. Қазір киіп көрсететін болады Көркемде. Рубашканы бір көрсетіп жібер. Достар, мен қар түсте бәрін алу қылып жүрейін деп қалдым ғой. Пока бір-бір рубашкадан әпердік та, ертең сентябрьде сәл бағалар түскеннен кейін ауыстырып киетін қылып, тағы да рубашкалер әперетін боламыз. Качествосы күшті осындай. Банды осындай. Несімен бер? Иә. Енді мына аяқ киім кімдікі? Қайсы? Мынаны көрсетші мынаны. Нас, мынау ма? Мынау кімдікі? Иә. Кімдікі ғой? А, ол мен киген ғой айтпақшы. Мен де жігітім маған аяқ киім әперді. Апа. Күшті, качествосы деген вообще айта алмаймын ғой. Вау. Қарасаңыздаршы. Әдемі, иә? Жанына қарашы, жанына. Жанына былай. Күшті. Өзіме де құтты болсын деп қояйын, ә? Мына жақтан енді не қалды? Мен. Ой. Кімнің аяқ киімі мынау? Ана, мына кішкентай қыздар. Иә, ашшы, ашшы. Достар. Мына Найкиға ғой, а? Осы садикке баратын қыздарға котеноктың күшті кроссовкасын әпердік қыздарға. Құтты болсын Айсынатқа, ал мынау Жұлдызға. Мына жерде дәптерлер алдық тағы да. Ана туфли кімдікі? Ашып көрсін. Менікі. Кән бері қарашы. Міне достар, мен өзіме. Күшті. Ұнады. Иә. Сыйып тұр. Ал енді барлығымыз киіп шығамыз, иә? Иә. Әдемі болып кән. Жұлдыз киесің ба сен? Кисе, киіп көрсей. Күшті жаңа киімдерін кисеңдерші. Сен де маған киім алмадың. Әпердік қой саған. Қан. Мындай күшті кроссовка әпердім, спортивка әпердім мына жақта. Маған ба? Иә. Анау. Мына жақта мыналар өздері ойнап отыр, ана жаңағы шокопай ма, сол ойыншықпен. Ал, Ұлданаш. Бірінші ақ кофтымен, рубашкалерін, юбкаларыңды киіп шығыңдар, иә? Иә. Бар. Қыздар мода көрсетеді. Шығамыз кән. Түх. Ойбай. Кән. Мына. Кән. Айнал, айнал, айнал. Түх. Кән ашты келіп тұршы енді. Ертең әлі бантиктерін тағады. Осылай туфлилерін қашып. Жарқырап тұр ғой, жарқырап. Молодец. Су кеттіңдер. Мама болса, шамалы бірдей болып қапты. Анда менікі мен өтті. Иә, әдемі. Құтты болсын. Бантиктерін тағады, гофилерін киеді, капрондарын киеді. Күшті болып кетеді ертең, ә? Енді спортивный киімдерін көрсетеді. Құтты болсын, қыздар. Сабақтарын жақсы оқиды енді қыздар, ә? Күшті киіп алып. Үй достар, сол Біздің қыздар мода көрсетеді. Жібер, жібер, Жұлдыз жібер. Жұлдыз шығады бірінші. Түх, мода. Ана жақта айнал, дастархан жақта айнал. Кәдімгі Айскөш, ана жақта айналыңдар. Түх. Не деген мода көрсету мыналар. Кәне асықпай жүреміз, жай, жай. Баласаның спортивкілері, кроссовкасы. Кән, Жұлдыздың кроссовкасы. Түх, не деген красавица мынау. Көркем. Молодец. Полный киініп жатыр қыздар. Мына Ұлданаш. Кән мына Айсынатты түсірейін. Айсынат, мына красавица Айсынат деген. Молодец. Күшті ма? Иә. Құтты болсын, қыздар. Иә, молодец, құтты болсын. Күшті киімдерің. Мода көрсету біздің осымен аяқталды. Не еді? Back to school ма? Иә. Үшінші бөлімі. Иә. Осымен жыры бітті. Иә, достар. Пока. Енді алғаш қоңырау түсіреміз, құдай қаласа. Иә, иә. Достар, сізбен біз қоштаспаймыз. Еще мыналардың спортивтерін ше, Айсынаттың көрсетші спортивкаңды. Мынандай лабубу сумкасы бар. Сумкаңды көрсетші, Айсикош. Сіздің лабубу Сумкаңды. суреті бар. Молодец, ана сумкасы бар. Жұлдыздікі де бар сондай. Аппақ лабубу бар, иә? Күшті мынандай. Ал, құтты болсын, қыздар. Үстерінде тоза берсін. Достар, біз сіздермен қоштаспаймыз. Тек қана келесі кездескенше. У.